Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Тараздық полицейлер азаматшаны краннан секіруден құтқарды. Деректерге сүйенсек, Тараз қаласы полиция басқармасының кезекші бөліміне 102 телефонына дабыл хабарламасы келіп түскен. Қоңырау шалушы облыс орталығының 15 шағын ауданының аумағында белгісіз әйел биік құрылыс краннан секірген жайла ақпарат берген. Оқиға орнына патрульдік экипаж дереу шығып әйелді өміріне байланысты әрекет жасамауға көндірген. Ұзақ келіссөздерден кейін азаматша төмен түсірілген. Қазір оқиға бойынша тәртіп сақшылары азаматша мас күйінде болғандықтан өз іс әрекеттеріне есеп бермеген анықтады. Бүгінгі күні азаматша үйіне жеткізіліп, онымен профилактикалық әңгіме өткізілуде.